Пейіштің нұрынан жаратылған, әкешім, анашым дара толған. Құрметті қонақтар, сіздерді Ажаргүл анамыздың 90 жас мерейтойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз, мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той 2022 жылы 8 мамыр күні сағат 16:00-де басталады. Мекен жайымыз Құлжын трактісі 43, Рахима мейрамханасы. Той иелері балалары. Сендер барда ұрпағың жалғасып ере берер.